Сәлем достар, қалайсыңдар? Сіздермен бүгін Медет. Қазір бүгін мен колледж боламын. Осылай каналға лайк басып кіргізіңіздер. Қазір біз бірінші сабақ дене шынықтыру болады. Қазір сабақ кіретін боламыз колледжге. Короче, достар, қазір сағат 7:30. Колледж көп адам келмеген. Короче, спортзал. Ешкім жоқ. Короче, бала есін өтетін болым. Все достар, біз киіп алдық. Қасында мама. Ит қаясың ондасың. Сәлем достар. Мама жаңа жоқ. Сағат неше oldu? Сағат неше? Шекерші. Осыны әрі қылатын достар, астын белгіле. Айтамыз ғой. Әлі жарты сағат бір күн. Өзі қолында телефон жүреді. Әлі ешкім келген жоқ. Келген жоқ. Короче, біз дұшынан шықтық. Қазір біз биология сабақ. Қазір биология басталады. Сабақ келе жатыр. Қазір бізде қазір биология болып отыр. Жалпы осы мемлекеттің азаматы болғаннан кейін тілді, заңды білу сіздерге міндетті. Түсінікті ғой? Тағы кім айтады? Қазір 10 минуттан қоңырау болады, сосын асханаға баратын боламыз. Айшуақ айтамын деп отыр. Апай, IT центрда шаршадым дейді, сабақ айттым деп осы. Короче, мен қазір асханаға келдім. Қазір самса жейтін боламын. Осыдан кейін бізге бір сабақ бар. Математика, одан кейін үйге қайтатын боламыз. Атым сол Рахымжан, Азамат, ас болсын жеге. Самса алдым. Сол, короче. Мен қазір асханадан шықтым. Қазір екінші, үшінші барға баратын. Қазір бізде математика. Қазір баратын боламыз. Қазір біз қазір сабақ оқығанбыз. Біз IT-зал сабақ жатыр. Бір әнші ма бір келеді. Кеші ма әнші ма кім келді? Бір кісі келді дейді ғой, кім әнші ма кеші ма? Бір кісі келді дейді. Соған баратын боламыз. Сабақтың дәрісін сұрап алды. Сол сияқты ғой, шабыт. Білмеймін, шабыт деген арнайы онды өтірік айта алмаймын. Мынандай шабыт келеді деп. Ал өзің айтса, қалай дайындаламын? Әрқалай, көбіне ақпарат жинаймын. Өйткені ақпараты көп адам бәрібір дайындығы көп деген сөз. Мысалы, 20 ақын келе ма, 5 облыстан келе ма, сол 5 облыста не болып жатыр, ана ақынның айналасында не болып жатыр, барлық ақпаратты жинап дайындаламын. То есть күні кешке дейін, қазір қайта интернет бар, жақсы болып, бұрын газет іздейтінбіз. Бір ай бұрынғы газеттер не болады, не болды деп. Солай дайындаламыз. Сосын жас ақындардың айтыстарын көресің енді, олар қиын ғой айтып жатса. Колледжден шықтық. Достар, осымен біздің видео аяқталып, қош саламыз. Каналға лайк басып тіркеліп кетіңіздер.